Сәлем достар, біз әлі Украина елі Харков қаласындамыз. Бүгін ұйқыдан тұра сала ерекше бір жерге барғым келді. Ол қазақтың бас ақыны, әлемге аты әйгілі, өзіңе сен өзіңді алып шығар, еңбегің мен ақылың екі жақтап деп жырлап кеткен ақын атамыз Абай Құнанбаев атамызға арналған ескерткіш мүсін. Өздеріңіз көріп тұрғандай, бұл мүсін үш елдің достығына арналған Қазақстан, Украина және Әзірбайжан. Осындай керемет мүсінді ойлап тапқан Гурбанов Сейфаддин Али Оглы дейді. 1962 жылы туылған екен, 2021 жылы дүниеден кеткен, жатқан жері жайлы, топырағы торқа болсын. Осындай тамаша мүсінді, ескерткішті, үш елдің достығын білдіретін ескерткішті ойлап тапқан сізге Алла разы болсын дейміз. Қазақстаннан Абай Құнанбаев бірінші тұр екен, қуанарлық жағдай. Және Украина елінен Григорий Сковорода, Әзірбайжан елінен Мырза Фатали Ахундов дейді. Осындай тамаша мүсін. Абай атамыздың қолында кітап тұр, екі кітап. Барша ұрпақтарына тілекші болып, мінеке Харковтың төрінен қарап тұр. Жанында үш елдің туы, яғни Қазақстан, Украина, Әзірбайжан. Көріп тұрсаңыздар, Қазақстанның туы ортасында тұр. Бұл деген Украина елінің біз Қазақстанға деген жылы лебізі, Қазақстанға деген құрметі деп ойлаймын. Ал біз әрмен қарай осы аллеяны қараймыз. Жан жағы ағаштар, орман, тал деген сияқты. Орман жоқ енді, бірақ ағаштар әдемі безендірілген. Мына жерде табличка тұр, соны қарайық. Сквер дейді. Мыслители. Қазақстанның елтаңбасы, посольство Республики Казахстана, посольство Азербайджанской Республики. Народный художник Украины Сейфаддин Гурбанов. Аудармасы бұл сквердің ойшылдар сквері, ойшылдар алаңы десек те болады. Үш елдің достығына арналған қазақтың бас ақыны деп Абай атамызды алған екен. Енді қазақтың бас ақыны деп өздеріңізге белгілі Ахмет Байтұрсынов атамыз айтып кеткен. Енді Ахмет Байтұрсынов атамыз туралы деректер көп. Ол да тарихи тұлға, ұлт ұстазы. Қазақстан телеарнасынан ұлт ұстазы деген тарихи сериал шыққан екен. Кеше көріп тамсандым. Сол фильмде Ахмет Байтұрсыновқа тергеуші мынандай сұрақ қояды. Сен өзіңнің осындай өлетініңді біліп, өзіңнің сотталатыныңды біліп, неге кітап жазасың, неге жазушы боласың, неге алфавит жазасың, неге қазақ тарихын жазасың деп, қазақ мәдениетін жазасың деген сұрақтар қояды. Сол кезде Ахмет Байтұрсынов атамыз айтады: мен өлімнен қорықпаймын, сотталудан қорықпаймын, менің қорқатыным болашақ ұрпақ қараңғылықтан шыға алмай қала ма, сауатсыз болып қала ма деп қорқамын деген екен. Егер де менің осы жазып қалдырған кітаптарым, деректерім бір ғана қазақтың баласына, білім жолына, ғылым жолына, сауатының ашылуына себепкер болатын болса, онда мені осы жерде атып өлтіріңдер деген екен. Мінеке, қазақ үшін, ел үшін, жер үшін, ұрпақ үшін не деген жанашырлық деп ойлаймын. Сондықтан да өзімнің ойым, өмір сүргесін жерде елге, жерге деген, ұрпаққа деген бірдеңе қалдырып кету үшін өмір сүрейік. Тек байып, ішіп, жеу үшін емес. Соған тырысайық дегім келеді. Ал енді қазір әрмен қарай жалғастырамын. Осы көшенің бойында Қазақстан елінің консульствосы бар. Көрсетемін қазір. Қазақстан елінің туы
желбіреп тұр. Украина, Қазақстан Республикасының Харьков, Полтава және Сумы облыстарындағы құрметті консулдығы дейді. Үшін сүруге болмайтын шығар, жабық шығар іші. Үшін сүруге болмайды. Темекі шегіп тұрған апамызға мән бермейміз. Бұл жақта өзі қалыпты жағдай. Әйел азаматтар темекі шегіп әр жерде тұра береді. Көзімізді үйренді, басында таңырқап қарайтын едік. Мынау енді Абай атамыздың жаңағы үш ел арасындағы достыққа арналған аллеясы, сквер.